Степногорлық тұрғындар 18 мамыр күні атап өтілетін музей күні аясында ерекше іс-шараның куәсі болды. Қалалық тарихи өлкетану музейінің алаңында қолөнершілердің шеберліктері бейнеленген шығармашылық көрме өткізіліп, содан соң оның жалғасы қалалық 3-ші жастық шақ фестиваліне ұласты. Онда жас өнерпаздарымыздың шығармашылықтарынан шашу шашылды. Ал мәдени шараның 2-ші бөлімі тұрғындарымызды музей ішіне саяхатқа бағыттады. Мұнда балаларға ойын-сауықтық бағдарлама ұсынылды. Кішкентай тұрғындарымыз алдында өнер көрсеткен аниматорлар барша келушілерге естен кетпес сәттер сыйлады. Ал бұл кезде үлкендер болса тұнып тұрған тарихи мекен музейдің ішін аралады. Музей түні дейтін ол қызық қой, бір жағынан бір құпия сияқты, жұмбақ сияқты. Сонда шақырамыз ғой, музейдің түні дегенде барлығы қалай, экспонаттар тіріледі ме, не болады деп оларға айтамыз. Мұндай бағдарлама қызық, музейде ондай болады ма деп біз иә болады дейміз, өйткені ол ерекше болсын. Басқа музейлерде басқа формат болса, бізде 3 жылдай осы мындай жастарға арналған фестиваль ретінде, өйткені бейбітшілікке, махаббатқа және достыққа, бақытқа арналған. Тарих, шежіре, білім мен ғылымның жәдігерлерді насихаттайтын музей өз жұмысын бұл күні түнге дейін жалғастырды. Сол себептен де болар жыл сайын мамыр айында өткізетін мәдени шара музейдегі түн атаумен көпшілікке танымал.